Дін ғылымның анасы, дін ғылымның әкесі, ғылым діннің баласы, дін ғылымның көкесі. Ғылымда бар, дінде бар, қоқыста бар, гүлде бар. Қол ұстасып Құдайға ғылым мен дін бірге бар. Мұқағали ақын айтқандай, қай қоғамда болмасын, дін мен ғылым тығыз байланысты. Қосыланың өзара қатынасы бүгінгі ғылымды да, дәстүрлі дінді де қызықтырып отыр. Бүгін біз осы арналы салалар жөнінде айтамыз. Эфирде Иман Өзегі сіздермен, мен Аманбек Мағзумхан. Өткен ғасырларда кейбір діндер ғылымды дамыту орнына қоғамға орасан зор зиян келтірді. Ғалымдардың әрекеттерін қатаң бақылап, дінге кедергі келтіретін зерттеулерге тыйым салды. 13-ші ғасырда шіркеу тыйым салынған нәрселерге немқұрайды қараған ғалымдарды, еретиктерді жазалайтын трибунал, инквизицияны жасады. 1327 жылы Ветхий Завет жазбасына қарсы келетін жердің дөңгелек екендігі туралы ілімді жасаған үшін астроном Чекко де Асколи инквизициямен өртелді. Араға бір ғасыр салып, Испан инквизициясы шіркеу өкілдерінің пікірінше адам ақылы жетпейтін өте қиын есепті шығарған математик Вальместі отқа жақты. Зерттеулеріне шіркеу қызметкерлерінің шабуыл жасауына ашуланған Михаил Ломоносов дінбасыларына ашық қарсылық білдірді. Оның діни догмаларды теріске шығаратын зерттеулеріне кедергілер аз болған жоқ. Мұндай тыйым салулар ғылымды алға жылжытпады. Сәйкесінше ғылымға берілген бірбеткей ғалымдарды қатаң жазамен тыйымдар тоқтатылған жоқ. Сол кезеңде білім діннің негізгі ерекшеліктерінің бірі болғаны анық. Ислам ғалымдары шұғылданбаған, үлес қоспаған ғылым саласы жоққа тән. Жалпы батыс елі, Еуропа, барлық әлемдегі осы ғылымда жеткен жетістіктеріне осы мұсылман ғалымдарына ислам әлеміне негіз борыштар. Өйткені өзіміздің осы Мұса әл-Хорезми арал өңірінен шыққан ғұлама бабамыз сол кісі осы алгебраның негізін салды және оны дамытты. Аль-Джабр валь-Муқабала деген кітабы алгебра және теңдіктер деп батыс тіліне аударылды. Содан мына алгебра деген ғылым терминінің өзі осы Аль-Джабр, яғни Ж әрпі Г әрпіне ауысу арқылы сол кісінің кітабының атымен аталады. Ол кісі оған дейін әлем Рим цифрларын пайдаланды. Ол 24 ақ белгілі цифр, ал қазіргі мына біздің пайдаланып жүрген сан цифрлар бұл Мұса әл-Хорезмидің ойлап тапқан цифрлар. Цифр деген сөздің өзі ол сан дегенді білдіретін болса, негізі цифр ол арабтың тілінен келеді, ол нөл дегенді білдіреді. Көрдіңіз бе? Сол үшін орта ғасырда осы меңіреулікті мұсылмандар ғылыммен біліммен айналысып, және ол өзіміздің орта ғасырда 12-13 ғасырларда батыс әлемінен әлемнің түкпір-түкпірінен ғалымдар келіп, мұсылмандардың алдында зер бүгіп отырып, дәріс оқып, ғылымды үйреніп, соны арғара өз елдеріне тарқатты. Соның бірі мысалы папа Сильвестр II деген ғалым Еуропаға осы Әл-Хорезмидің алгебрасын алып барған кісі. Осылайша мұсылмандар ғылымның барлық саласын жоғары деңгейде дамытып, өркениеттің дамуына зор үлес қосты. Діни ғылымдар мен басқа ғылымдар үйлесімділік тапты. Білім ғылымның арқасында мұсылман мемлекеттері әлемдегі ең күшті мемлекетке айналды. Дінтанушы Самет Оканның пікірінше, шариғат ілімдерін ғана оқып, жаратылыстану білімдеріне мән бермеу мұсылмандар үшін жат әрі өте қатерлі. Мұсылман ислам діні жалпы ғылым білімге қайнар бұлағы. Сол ғылым білім арқылы ғылым технология қанша дамыса, бұл Алла тағаланы тануға жол ашыла түсетін Құран оған ашық кітап, бір сөзбен айтқанда. Ал енді бүгінгі осындай ғылым білімде мұсылман әлемінің тоқырауы, артқа да қалуы болса, бұл біздің өзімізге аманат етілген хақ дінді өз деңгейінде дұрыс түсіне алмай, соны өз деңгейінде жаңағыдай тек бір құлшылықтың ғана кітабы сияқты намаз оқыса болды, ары қарай оны ашып түсіндірмей, немесе бір өлім жітім болса сол жерде бір екі аятын оқып беріп, сонымен жарылқанасың, сонымен екі дүниелік мәселең шешілді дегендей де, осындай пікірді жалпы қарапайым халықтың санасына сіңіру, бұл жалпы әлем мұсылмандар арасында осындай бір белгілі деңгейде осындай түсінік жүргізілді. Мұның ар жағында белгіден жаңа отарлаған елдерінде саяси бір өздерінің бір ықпалы болды деуге болады.
Сол себепті ислам еш қашан ғылым білімге қарсы дін емес. Бұл жерде кінә исламда, Құранда емес, жалпы соны ұстанған мұсылмандар өзімізде жалпы. Дегенмен араб елдерінің ішінде Тунис пен Иордания ғалым саны бойынша алдыңғы қатарда келеді. Ал Түркия мен Иран ғылыми зерттеулерге шамамен 10 миллиард ақш долларын бөліп, мұсылман елдерінің көшін бастап тұр. Араб елдерінде дінге, мәдениетке, ғылымға, білімге көп көңіл бөліп жатыр қазіргі уақыттарда. Оның енді өздеріңізде білесіздер, соңғы болып жатқан таяу шығыстағы оқиғалар да оған әсер еткен. Көптеген жаңағы таяу шығыстағы мектептердің, жоғары оқу орындарының жабылып қалуына байланысты солардың оқытушылары мен профессорларының көпшілігі басқа елдерге кетуіне байланысты бұлар өз елдерінде ғылым мен білімді бұрынғы қалпына келтіру үшін көп деген қаражаттар жұмсап жатыр қазіргі уақытта. Атап айтқанда жаңағы Иордания, Мысыр елі, Парсы шығанағындағы елдер, бұлар ислам дінін таратуды және осы ислам дінін ғылыммен ұштастыру үшін бар күштерін жұмсап жатыр деп десек те болады. Парсы шығанағындағы Бахуатты тұраты өздеріңізде білесіздер. Сондықтан бұлар жалпы ішкі өнімнің 4-5 пайызын ғылым білімге жұмсап отыр. Иранды алатын болатын болса, Иран Ислам Республикасы соңғы уақытта ғылымға қатты көңіл бөліп отыр. Себебі қазір оның сыртқы елдерден әсіресе батыс елі, Америка Құрама Штаттары оларға санкция салып жатыр ғой. Осы себептен олар бүкіл сұранысты өз іштерінен өндіру үшін және де басқа елдерге тәуелді болмау үшін көбірек ғылымға көңіл бөліп жатыр. Бұл Түркияда да кездеседі бұндай жағдай. Қазір көптеген ғалымдар кезекті ғылыми жетістіктер мен жорамалдарды Құран аяттарына негіздейді. Әлдебір ғылыми жаңалық ашылғанда, бұл Құранда бұрыннан бар деп қасиетті кітаптан дәлел табады. Олардың пайымдауынша ғаламның ақиқатын ғылым әзірге аша алмай отыр. Өйткені ғылыми деңгейі жағынан ол Құраннан мүлдем қалып қойған. Ғылымның негізгі өзі ол Құранда ғой. Мұхалли атамыз айтады ғой, дін ғылымның атасы, дін ғылымның анасы, ғылым діннің баласы дейді. Қоқыста бар гүлде бар. Қоқыста бар, гүлде бар, Құранда бар, дінде бар. Қол ұстасып, Құдайға ғылым мен дін бірге бар дейді, көріңіз ба? Сол үшін ғылымның негізі ол Құран аяттарынан шыққан. Ғылымның бәрін Алла Тағала жаратқан. Тек адамдар оны ізденіп табу үшін Алла Тағала жасырып қойған да, мәселе сол. Сол үшін жаратылыстану ғылымдар, техникалық ғылымдар, бүкіл ғылымның барлығы негізі исламнан шыққан Құран аяттарында бар. Жалпы ғалымдар айтады, Құран аяттарының ғылымға байланысты тек қана 10% ғана ғылыми жаңалықтар ашылды дейді. Қалған 90% ол әлі тұр, ол осы келешек ұрпақтың еншісінде оларды ашу. Сол үшін кім ғылыммен айналысады, Құран аяттарының ғылыми жаңалықтарын аша береді. Бұл хұжра системасы әрине мұның да адамзатқа пайдасы болды, дін ілімін үйренуде рөлі ерекше, бірақ бұл жерде бір кемшілік болды деп айтуға болады. Жалпы қазір кейбір ғалымдардың тұжырымы бойынша ол қайсы десеңіз, ол пән ілімі керек жоқ, яғни адамдар уағыз насихатта медресе шәкірттеріне бізге дін ілімі жетеді, пән ілімінің керек жоқ деу арқылы осы хұжраларда математика, физика, химия, биология сынды пән ғылымдарының оқытылмауы, яғни жаратылысты танытатын ғылымдардың оқытылмауы, бұл да бұл ғасырлар бойы жалғасқан бұл система мұсылман әлемінің ғылым білімде артқа кетуіне, тіпті намаз оқығаннан бастап адам там жалпы өзге пән ғылымдарға адам тосаңси қарайтын халге жетіп қалдық. Сосын кейін және де дін оқыған адам дүниемен байланыс жасағысы келмейді. Дүниемен байланыс жасаған адамдар қазір біздің қоғамдағы ол дінге үрке қарайтын болды. Неге? Өйткені дінге барсам дейді, мен анау шектеліп қаламын, белгілі бір шаблонның ішінен шыға алмай қаламын. Ол жерге барсам мен мына қазір ғылыммен айналыса алмай қаламын, немесе мұныма бір кедергі тудырады, одан белгілі бір тыйымдары бар, діннің өзінің көптеген бір тыйымдары бар деген сияқты солай бір түсінік қалыптастырылып қалды, өкінішке орай.
Мұсылман ғалымдары көптеген заманауи шариғи мәселелерді халал немесе харам екендігіне қатысты дұрыс шешім шығару үшін медицина, химия, астрономия тағы басқа секілді ғылым салаларына жүгінуге тура келеді. Мәселен, банкте, биржада орындалатын түрлі кіріс шығыс айналымдары жайлы тек осы саланың мамандарының көзқарасына жүгіну арқылы ғана дұрыс көзқарас айта алады. Бүгінде ғылымдар салаланып кеткен, әр сала бөлімдерге бөлініп, әрқайсысының жеке мамандары, зерттеушілер, ғалымдары бар. Бір ғылымның өзін толық меңгеру мүмкін емес дәрежеге жетті. Сол себепті шариғи және зайырлы білім арасында үйлесімділік, үндестік қажеттігі анық сезіліп жатыр. Қарап отсақ, Құранмен салыстырып отсақ, Құранда да Әл-Рахман сүресінде де осындай бір жақсы сөздер келтірген. Жаңағы екі теңіздің арасында жаңа 19-20 аяттарда бар, екі теңізді қата жараттың дейді, соның ішінде бір-бірін екеуі қосылмайды, ортасында перде бар деген сияқты. Француз ғалымы Жан-Ив Кусто өзі жан жағын зерттеп жүріп, өзі сол дінге қалай келгенін білмей қалған шынымдандыр. Яғни ол өзінің зерттеулерінде бірінші теңіздердің қосылмауын, тұзды теңіздердің бір жақ, екі жаққа екі түрлі екенін, тек қана мынау Гибралтар теңізі, жаңағы Атлант мұхиты мен Жерорта теңізінде емес, сол сияқты Үнді мұхиты мен Қызыл теңізде, сол сияқты Балтық теңізінен солтүстік мұзды мұхиты мен Балтық теңізінің шекарасында да осындай бір экран түрінде, пленка түрінде осындай бір шекара бар екен. Оның су астындағы жануарлар жәндіктердің бәрі екі түрлі екен, бір-біріне қосылмайтын бәрін осыны қараған екен. И осыны оны көп ойландырған екен, неге осылай деп. Сөйтіп жүріп Құраннан тапқан екен осының несін, жауабын. Қазақстандағы білім беру саласында тәуелсіздіктен кейін дінтану мамандарын даярлау үрдісі қарқын алды. Еліміздегі дінтану мамандары бакалавриат, магистратура және докторантура деңгейлерінде даярланды. 2001 жылға дейін елімізде дінтану мамандығы бойынша жүйелі оқыту моделі болған жоқ. Дінтану саласында оқып бітірген жастарға дінтанушы және араб тілінің маманы деген біліктілік берілді. Тек 2002 жылдан бері дінтанушы біліктілігі беріле бастады. Қазіргі таңда бұл медреселерімізді 2000-ға жуық шәкірт тамамдады. Бұл шәкірттеріміздің бірден діни қызметтерге бөлінгендері бар. Және ары қарай білімін жетілдіруге Нұр Мұбарак секілді. Және де басқа дінтанулық бағыттағы оқу орындарының жүргізіп отырған оқу орындарында оқу мүмкіндіктері бар, және оқып бітіріп қазіргі таңда елде түрлі бағыттарда қызметін жасап жатқан шәкірттер бар. Және біздің сонымен қосымша діни басқарманың осы аралықта шетелдермен тығыз қарым-қатынаста, бүткіл әлемге әйгілі деп айтсақ болады, бүткіл әлемнің назарын өзіне қаратып отырған деп айтсақ болады Әл-Азхар университеті бар Египеттегі. Осы Әл-Азхарда біздің қазіргі таңда екі жақты діни басқармамызбен келісім шарт бар. Сол келісім шарттың нәтижесінде 100-ге жуық біздің студенттеріміз, медресе бітірген студенттеріміз және жоғары оқу орнынан кейін барып білімін арнайы жетілдіріп келген және жетілдіру үстіндегі шәкірттеріміз бар. Дінтану мамандығын оқыту үдерісі барлық оқу орнында мемлекеттік білім стандарттарына сәйкес бекітілген бағдарлама бойынша жүреді. Біз сатылы оқу медресе, Нұр-Мұбарактың ішінде бакалавр, магистратура, докторанттар бар. Қазіргі кезде мысалы Нұр-Мұбаракты бітірген 20-дан астам докторанттарымыз бар. Яғни ол білім жүйесі бір қалыпқа келді деген сөз. Ол қуантарлық жағдай. Бұл тек қана ислам дініне қатысты емес, біздің елімізде, білесіз, православ дінінде кең тараған. Олардың мысалы Алматыда арнайы өздеріне кадр дайындайтын ол семинариясы бар. Сонымен қатар мына католиктік бағытта да, Қарағандыда да арнайы оқу орындары бар. Енді сіз айтқан басқосуларға келетін болсақ, бұл басқосулардың маңыздылығы пікір алмасу, жаңа ой тудыру. Мысалы, әр бағытта әртүрлі басқосулар болып жатады. Егер мысалы жақында өткен имамдар форумын айтуға болады, ол жерде осы жалпы біздің діни басқармаға қатысты, олардың болашақ жұмыстарына қатысты маңызды құжаттар талқыланып,
қабылданды. Дін мен ғылым айналасында әр алуан пікір қалыптасатыны белгілі. Қазіргіден сыртқы формаға көп көңіл бөліп кетті дейтіндер де жоқ емес. Олардың пікіріне сүйенсек, мақсатқа жету үшін сыртқы формаларды тікелей мағынада емес, басқалайда жорамалдай білу керек. Алланың пендесіне рахмым ол. Сен де өзіңде адамға мейірімді бол. Ол жаратты дейді. Яғни бұл жаратушы, яғни мынау Алла Тағаланың сипаты бар. Жаратушы сипаты. Ол жаратты, сен де жаратып бақ дейді. Мынау жаратушы сипатын халлақ дейді. Халлақ, яғни жаратушы Алла. Ал халық деген жаратылған. Сонда қазіргі кезде Шәкәрім айтып отыр. Алла жаратушы болса, сен де жаратушыға айнал дейді. Бірақ айырмашылығы Алла жоқтан бар жасаушы, сен бардан бар жаса дейді. Сонда Құдайдың ең сүйікті құлы болсын дейді. Қазіргі кезде ғылым мен техниканың инновацияның заманында құлшылықты тек қана намаз деп қабылдау, құлшылық тек қана ораза деп қабылдау ол жеткіліксіз. Құлшылықтың көкесі дейді, Құдай Тағала сияқты жаратушыға айналу керек дейді. Мысалы, Құдайға ең жақын адам Илон Маск. Неге? Өйткені ол Құдайдың жаратушы сипатын таныған адам. Ол адамзаттың проблемасы шешпекші қазір. Сонда Шәкәрім айтады ғой, ол жаратты, сен де жаратып бақ дейді. Барды бардан шығарсаң болады сол. Барды бардан. Сосын айтады, мұны білсең боласың сүйікті құл. Құлы болсаң қожаңның сүйгенін құл. Құдайға құл болайын деп ойласаң, Құдайға құл болдың мәнісін біл дейді. Бұндай креативті идея ешкімде жоқ. Түсінбе? Бізде бар да қазақ мәдениетінде. Біз осыны біз алып шығуымыз керек. Құдайға құл болудың мағынасы ол қандай? Ол жаратушыға айналу. Сонда ғана халыққа пайдалы боласың. Сонда ғана адамдарға пайдалы боласың. Сонда ғана бүкіл адамзатқа пайдалы боласың деп отыр. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам сұрағанда, нағыз мұсылман қандай болады дегенде, нағыз мұсылман ол адамдарға пайдалы адам деді. Ал қазіргі мынау ғылым мен техниканың заманында адамзатқа пайдалы болу үшін міндетті түрде ғылыммен айналысу керек. Халыққа пайдасыз болып, өзімен өзің тіпті зиян тигізіп жүрген фанатизм деңгейінде сынатын, барлығын теріс істейтін ол ақылсыздықтан пайда болған зиянды құбылыстар. Міне сондықтан қазақ айтады ғой, Құдай қарғайын деген адамның ақылын алады дейді. Сондан негізі біздің иманымызды сақтайтын ол ақыл. Сонда шалақ не деді ғой? Иман қой, ақыл қойшы, нәпсі бөрі. Бөрге қой бермейді ердің ері. Қатты ұстап таяғын қойштырса жоламас шайтан мен жын мен пер дейді. Міне сондан қазіргі кезде бізге қандай дін керек дегенде ақылдың діні керек. Ақыл мен таныған дін керек. Сонда ғана біздің жастарымыз қоғамға пайда болады. Сонда ғана біз Құдайдың сүйікті құлы бола аламыз. Қазіргі мұсылман елдеріндегі ең өзекті мәселе білім мен ғылым саласын дамыту. Әлемде тұрақтылық орнап, ғылым мен білімге көңіл бөліну негізгі мақсат. Ол үшін мұсылман қоғамдары жалпы адамзаттық құндылықтарды, өзге өркениеттердің жетістіктерін қабылдауға, жаңа білім мен технологияны үйренуге ниет танытуы қажет. Әлем діндер көшбасшыларының съезі. Бұл жерде де мысалы әртүрлі дін өкілдері жалпы тек қана дін саласына қатысты емес, қоғамның дамуына байланысты әртүрлі ой салып, ой елегінен өткізіп, бір-бірлерімен кейбір жағдайда пікір талас ұйымдастырып, бір мәмілелерге келіп отырады. Бұл алаңдардың маңыздылығы адамдардың жалпы конфессия аралық бір-біріне деген диалогтық сұхбат ұйымдастыру. Ол тек қана дінге де қатысты емес, мысалы одан бөлек министрлік тарапынан арнайы дінтанушылар форумы да өтіп тұрады. Ол, яғни ғалымдар бас қосып, жалпы дінтану саласы қалай дамып жатыр, қай бағытта, қандай кемшіліктер бар, қандай басымдылықтар бар деген сияқты мәселелерді қарастырып, бір-бірімен ой бөлісіп отырады. Қазақстан ислам әлемінде білім индексі бойынша алдыңғы қатарда тұр. Сондай-ақ ислам ынтымақтастығы ұйымы елдер арасында ғылыми және индустриалды негіздері күшті мемлекет ретінде танылды. Өйткені елімізде сауаттылық деңгейі жоғары. Кеңестік, ұлттық және батыстық білім жүйелерінің элементтері үйлесім тапқан. Сондықтан екі саланы да қатар алып жүру негізгі міндет. Аман сау болыңыздар.